Қазақтың сүйрет өнерінің атасы Хас Талант Әбілхан Қасиевтің туғанына биыл 120 жыл. Осыған орай Елордадағы Қазақстан Республикасының Ұлттық Академиялық кітапханасында сүйретші шығармашылығына арналған кітап көрмесі өтті. Түрксіпті, табиғатты, Қазақтың ұлы тұлғалары секілді теңдессіз туындылар авторының мұралары мәңгілік. Көрмеге келгендер Әбілхан Қастеевтің шеберлігіне әлі күнге сүйсінеді. Әбілхан Қастеев енді біз білетініміз ол график бір жағынан кескіндемеші, ол көптеген жұмыстары мына акварель жағы сулы бояулармен салған, бірақ майлы бояулармен де көп қолданған бейнелеу өнеріне келетін болсақ, ол кісі енді мықты-мықты жағы әлем танылып кеткен жағы, танитындай жағы өзінің шығармаларын орын да кеткен. Енді көптеген біздің Қазақстанның жағы тұлғаларын портреттерін бейнелеп кеткен ол кісі. Оның ішінде мысалы Шыңғыс Уәлиханов мысалы да. Сосын Жамбыл Жабаев тағы да сондай үлкен-үлкен тұлғаларды портреттерін көп салып кеткен. Шоқан Уәлиханов атындағы Қазақстан Республикасының мемлекеттік сыйлығының иегері, Қазақстанның кәсіби сурет өнерінің негізін қалаушы Әбілхан Қастеев, халық өмірінің алуан көріністерін шынайы бейнелеген мыңнан астам көркем туындылардың авторы. Ол туған жердің әсем табиғатын пейзаж жанры арқылы айрықша бейнелеген. Көрмеге танымал суретшілер мен суретшінің қызы Гүлназия Қастеева қатысты. Мен Астана суретшілер одағының өкілімін және Қазақстан көркем өнер академиясының өкілі ретінде айтатынмын. Біз осы екі организация мекеме мәдениет министрлігімен ақылдасып отырып осы жыл аяғына дейін Қастеевтің туған жерінде үлкен симпозиумдар өткізіп, халықаралық симпозиум өткіземіз деп дайындалып жатырмыз, конференциялар ұйымдастырамыз деп жатырмыз. Содан кейін барлық облыстардағы музейлерге, суретшілерге, суретшілер одағының филиалдарына өтініштер жасап, сол Қастеевтің құрметіне көрмелер ұйымдастыру жергілікті жерде. Суретші өміріне библиографиялық шолу жасаған кітап көрмесі Ұлттық кітапханада жалғасын табады. Елордада жас қаламгер Әлихан Жақсылықтың «Нотр-Дамда құлшылық жасау керек пе» атты кітабының таныстырылымы өтті. 25 жасында жазушылар одағына мүше болып, 26-сында ерен еңбегі үшін медалін алған қаламгердің бұл үшінші кітабы. Туынды психологиялық жанрда жазылумен ерекшеленеді. Бұнда енді жай ғана бір ауыл болып еді, ауылда атам болып еді деген сияқты шығарма емес. Бұл жаңа айтып тұрмын, адамның құқықтарына тереңірек үңіледі. Оның шешілмей жатқан себебі адам құқықтарының қорғалмауындағы мәселелер қайсы, соларды көтеруге тырыстық. Алдағы жоспарым енді 30 жасыма дейін 10 роман жазып шығу. Әрине бұл романдар сапасыз болмауға жұмыс жасап жатырмыз. Қазір Африкадан Аляскаға дейін роман жазып жатырмын. Бұл енді көлемділеу, әрі ауырлау тақырып. Біраз уақыт кетеді, бірақ жылдың аяғына дейін міндетті түрде тапсырамын. Бұл енді қалай дегенде де біздің әдебиетімізде қазір ізденістің бәрі қуантады. Сосын Әлиханның «Нотр-Дамда құлшылық жасау керек пе» деген кітабын оқып шықтым. Былай қарасаң, санамды төңкеріп тастаған дүние болды. Адамның ішкі жан дүниесін аласапыран кәдімгідей күйге енгізіп, бір басқа бір әлемге жетектейтін дүние деп есептеймін. Әдеби сыншы Амангелді Кеңшілік Әлиханның шығармаларынан Франц Кафканың стилін аңғарғанын, іздене берсе ірі суреткер болу мүмкіндігінің бар екенін айтты. Туынды тартымды, тілі таза десті жиналғандар. Жалпы өзі айтқандай, автордың жаңа өркениетпен ескі өркениеттің, жаңа құндылықпен ескі құндылықтың қақтығыстары кездеседі. Ал негізгі прототипі менің ойымша автордың өз секілді. Әлиханның жақын досымын, жалпы шығармашылығымен бұрыннан таныспын. Қоғамда бұл Әлихан досымның шығармашылығының енді сапасы деңгейі өте жоғары. Оған себеп прозаларының жалпы жыл сайын үздік болып танылуында 2022-2021 барлық жыл сайын прозаларының үздік болып танылып жатыр. Роман ағылшын тіліне аударылып та үлгерген. Сондай-ақ оның таныстырылымы Лондон қаласында өтеді деп жоспарлануда. Иран Ислам Республикасының ұлттық күніне орай мемлекеттік іс-шара өтті. Оған екі елдің сыртқы істер министрлігінің өкілдері, ардагер елшілері, Қазақстанның белгілі қоғам қайраткерлері,
жоғарғы оқу орнының басшылары, облыс басшылары мен түрлі лауазымды тұлғалар қатысты. İran İslam Республикасы Қазақстан Республикасының тәуелсіздігін мойындаған алғашқы елдердің бірі болып табылады. Содан бері екі ел арасында ешқандай мәселелер туындаған жоқ. Екі елдің қарым-қатынасы барлық салада дамып келеді. Қос елдің мемлекет басшылары мен министрлерінің бір-бірінің астаналарына жиі баруы, түрлі халықаралық деңгейдегі кездесулер, сондай-ақ өңірлік және халықаралық ұйымдардағы ынтымақтастық пен үйлестіру жұмыстары осы сөзімнің дәлелі. İran İslam Республикасының бас консулы мемлекет тарихы, жеткен жетістіктері, екі ел арасындағы байланыс, ынтымақтастық туралы айтты. Бүгінгі жиналған шарамыз негізі İran İslam Республикасының бүгінгі жаңа келбетімен әлемге өзін жария еткеніне 45 жыл толып отыр. Осындай үлкен мерейтойдың қарсаңында көптеген осы İran бағытында жұмыс істейтін үлкен зиялы қауым өкілдері, İran танушылар, көптеген дипломаттар шақырып, осындай үлкен бір жиын болып жатыр. İran Қазақстан халқы қарым-қатынасының ұзақ тарихы бар. Өйткені ЮНЕСКО-ның ең бай адамзат мұрасы ретіндегі мәдени Иранның жазбаша дерек көздерінде ирандықтар мен қазақстандықтардың достығы, тіпті туыстық қатынастары туралы көптеген мақала жазылған. Мысалы, 3700 жылдық тарихы бар Авеста және Фердауси шахнамасында әдет-ғұрыптар мен нанымдардың мәдени байланыстары туралы көрсетілген. Соңғы 30 жылдағы Иран мен Қазақстан арасындағы тарихи, мәдени байланыстарға сүйене отырып, олардың бір-біріне деген қарым-қатынастарының нығайғанын көріп отырмыз. İran'ın ekonomik mümkünlükleri ve turistik әлеуеті туралы қысқаша бейне баяндар көрсетіліп, İran'ın қолөнер бұйымдары мен тауарларының шағын көрмесі ұйымдастырылды. Жамбыл атындағы қалалық жасөспірімдер кітапханасында Қазақстан жазушылар одағының мүшесі, мәдениет саласының үздігі ақын Ербол Белиханның 50 жасқа толуына орай ақын екен тағдырым атты оқырманмен кездесу кеші өтті. Поэзия кешіне ақын жазушылар мен поэзия сүйер қауым қатысты. Әр бір шығармашылық адамы белгілі бір датаға толған кезде жалпысы сол мерейтойын сол жылдар бойы жасаған еңбегін өзінің оқырмандарымен бөліскісі келеді. Соған сай, соған арнайы ұйымдастырып отырған кеш бүгінгі. Жалпысы енді оқырманмен бір кездесу, поэтикалық кеш, жаңағы даталы мейрам, елеусіз қалмасын деген бір сәттерден туып жатыр осы. Бір қазақтың ақынының Мұхтар Әуезовке арнаған өлеңі, өлеңінің бір жолдары есіме түсіп отыр. Мұхаңның шашы селдіріп қапта ағарып, менен де кетті кете алмай жүрген балалық деген бір жыр жолдарын оқыған едім кішкене кезімде. Сол секілді кеше ғана бала болған Ерболдың не ел ағасы 50 жасқа келіп жатқаны мынау уақыттың бір тоқтаусыз екендігін көрсетеді. Жалпы өлеңді Ербол 35 жастан бастап жазса да соңғы жылдарда ол 4-5 кітап шығарып үлгерді. Жүрек осы біреуді сағынама кеуде түсім күзгесе ауырлайды. Көз алдыңда өткен күн көл бауырлап саралаға сағыныш мамырлайды. Кеш барысында нөмірі 174-ші мектеп гимназия оқушылары ақынның арман бар да қанат жоқ, музыға сыр, жылқы жылың ілгері сынды өлеңін оқыды. Жүздесу үшін келген қонақтар ізгі тілегін білдірді. Кезінде біз мынау 40-қа толған кезде 74-тің жеті ақыны деген кеш бергенбіз. Ол үлкен бір әдеби ортада дүмпу болып еді. Көпке дейін сол аталып жүрді 74-тің жеті ақыны деген. Соны біз жаңғыртып мына 50-ге келгенімізде тағы да сол қалың біздің әдебиет сүйер, өнер сүйер, өлең сүйер қауымға ұсынсақ деген жоспарымыз бар. Алла қаласа оны сол осы кештен кейін ақылдасамыз деп отырмыз. Осында келдім сол жігіттердің барлығы. Алматы музейінде белгілі журналист, тележүргізуші Бейсен Құранбектің өмірі мен шығармашылығына арналған «Бейсен биік болмыс» атты көрменің ашылуы өтті. Шараға мәдениет саласының қайраткерлері, журналистер, бақ саласының белді өкілдері мен оқытушылар және студенттер қатысты.
Бейсен Құранбектің шығармашылық жолы Алматымен тікелей байланысты. Өйткені ол кісі осы Алматыда оқып, шығармашылығын осы Алматы қаласынан бастаған. Сол себептен Алматы музейінің біздің негізгі мақсатымыздың бірі осы тек осы қаламыздың тарихы ғана насихаттау емес, тарих осы Алматы қаламызда тұрған танымал тұлғаларымыз, еліміз үшін еңбегі сіңген тұлғалардың өнегелі өмірін, қызметін, шығармашылығын үлгі ретінде, өнеге ретінде насихаттау болып табылады. Көрменің ұйымдастыруына Алматы музейі тарапынан ұсыныс түскен. Алдағы 2 апта бойы жұмыс істейді. Мұнда журналистің 200-ге жуық жеке зат қойылған. Шараға Бейсен Құранбектің жары да келді. Гүлмира Зербай жары Бейсен Құранбек өмірден өтсе де, әлі күнге дейін насихат алып жатқанына өз алғысын білдірді. Бірінші кірген бойдан бұл мен қатты толқыдым өз басым. Өйткені кірген бетте жан-жақта Бейсекеңнің жарқын бейнелері, суреттерде, бейнероликтерде өте әсерлі жасалған. Музей қызметкерлеріне осы қызметтері үшін, жұмыстары үшін көп рахмет айтамын. Бұл жерде костюмдердің барлығы айтық оңай және қарекет бағдарламаларында киген киімдері, бұл образдардың барлығын жасауға сол бағдарламада өзінің үзеңгілер жолдасы дизайнер Амангелді ағамыз өзінің қолын тигізген болатын. Сол костюмдері әлі сақтаулы. Осы көрмеге қойылды. Әрине бұл жерде тек бір-екі данасы ғана тұр. Әйтпесе Бейсекеңді өздеріңіз эфирлерден көріп жүрсіздер. Неше түрлі костюмдарды киетін, образдарын жасайтын әр бағдарламаға сай. Бұл жерде қатты көзге түсіп тұрған жырым-жырымы шыққан бір қара сөмке бар. Бейсекең енді үнемі іссапарда жүреді, жолда жүреді. Сол сөмкесін ішіне үнемі сықитып салып, кітаптарын толтырып салып жүретін. Сол сөмкесі өзіме қанша мұжылған, жырым-жырым болған сөмке болса да өзіме ыстық, өзіме жылы шырайды. Бейсен Құранбек ағаларыңды білмейтін, танымайтын адам жоқ десек те болады. Ол тек қана мына журналистика саласында емес, жалпы мына көрермен халық. Бейсекең енді осы 21-ші ғасырдағы қазақтың бір маңдайына біткен жарық жұлдызы деп айтсақ, біз артық айтқандық емес. Нұртілеу Иманғалиұлы ағамыз Бейсен ағаларының өмірден озған кезде, біз Бейсен тану деген бір ғылыммен айналысуымыз керек, зерттеуіміз керек деп айтып кеткен, әлі де ашылмай жатқан сырлары, қырлары жетерлік Бейсен ағаларының. Бірақ біз міне осы уақытқа дейін бірнеше кітап та шығардық. Одан бөлек мына қазір қоғамдық жұмыспен айналысып жүрген Санжар Керімбай деген ағаларың Бейсен және Болмыс деген үлкен бір кітапты жарыққа шығарды. Оны алып оқысаңыздар да талай дүниені түсінесіздер. Бейсен Құранбек шынайы бейнесімен, кісілік келбетімен, қарапайымдылығымен көрерменнің есінде қалды. Оны сол үшін де халық жақсы көрді. Биыл қазақтың әйгілі кескіндемешісі, халық суретшісі Әбілхан Қастеевтің туғанына 120 жыл. Осыған орай Алматы қаласының көркем еңбек пәні ұстаздары бас қосып, номер 148-ші мектеп гимназияда өнерлі ұстаз ұрпақ болашағы атты қалалық фестиваль көрмесінің тұсауы кесілді. Іс-шара шығармашылықпен айналысатын дарынды оқытушылар қолөнерін насихаттау мақсатында ұйымдастырылды. Қазақ халқының қолөнерін өскелең ұрпаққа дәріптеу барысында есте бір ескі заманымыз жаңа бабаларымыз айтады ғой, көненің көзі зергердің өзі деп. Сонда зергерлік өнермен, қолөнермен, жалпы бейнелеу өнермен айналысатын жаңағы ұстаздардың еңбегін әлемдік деңгейде дәріптеу барысында бір-бірімен тәжірибе алысып, сол бағытта үлкен жұмыстар атқарып жатыр. Осы бағытта жұмыс жасап жатырмыз. Қалалық фестиваль бейнелеу өнері және сәндік қолданбалы өнер жанрында өтті. Оның ішінде мүсіндер, зергерлік жұмыстар мен кескіндеме жұмыстары да бар. Алматы қаласы бойынша 8 ауданнан 140 мектеп қатысты. Көрмеге бағын сынап келгендер үшін мектеп оқушылары күй тартты. Ән айтып, би биледі. Бұл жерде 2 жанр бойынша жұмыстар қабылданады. 2 жанр және 8 номинация. Бейнелеу жанры бойынша графика, кескіндеме, мүсіндеу, батика әдістері арқылы қабылданады. Ал сәндік қолданбалы жанрда тоқыма, ағаш бұйымдары және зергерлік бисер бұйымдары қабылданады. Өнерлі ұстаз ұрпақ болашағы атты қалалық фестивалінің тұсауын бастауыш оқушыларына арналған бейнелеу өнері пәні авторларының бірі Берікжан Айтқұлымен бірге Әбілхан Қастеевтің қызы Гүлдария Қастеева кесті. Көрмеге 300-ге жуық туынды қойылған екен.
тұсаукесерден соң қонақтар қатысушылардың қолөнерін тамашалады. Қазақстан жазушылар одағында қазақ тарихына соны көз қарас жаңа қадам атты ғылыми тәжірибелік конференция өтті. Соңғы жылдары біздің қазақ тарихына көз қарас жаңа ізденіс, жаңа бағыт, жаңа табыстар көп жасалып жатыр. Соның біреуі біздің мына тарих және этнография институтымен бірігіп тағы да бірнеше институттар 7 томдық тарихымызды жазып жатыр. Ол яғни бұрынғы советтік кеңестік дәуірден қалған таптурын тақырып емес, жаңа тақырып болып есептеледі. Сол биыл соның бірнеше томы шығуы мүмкін. 7 томның тарихқа біздің президентіміз де өте қатты мән беріп отыр. Осы біздің тарихта кеткен ақтаңдақтарды, айтылмай қалған нәрселерді енді жақсылап жазсақ деген мақсатпен үлкен-үлкен шаруалар тындырылып жатыр. Конференцияның мақсаты жаңа дерек көздерін тәржімалау және ғылыми айналымға енгізу мәселесі бойынша пікір алмасу, қазақ тарихына қатысты күмәнді деректерді талқыға салу. Аударылмай жатқан көптеген еңбектер бар. Бұны кәдімгі ел басшысы, жаңағы мемлекет басшысы өзінің қадағалауында ұстау керек негізінде. Бізге көптеген мамандар жетіспейді бізде. Парсы, араб тілдеріндегі жазылған еңбектер. Алыста емес, мына іргеде отырған жаңағы Ташкентте көптеген материалдар жатыр. Санкт-Петербург, Мәскеудің архивтерінде үлкен материалдар жатыр. Енді басымызды бәйге кетіріп, сол жерден біраз дүниелерді, біраз материалдарды алып келеміз, енді соны жариялаймыз. Жалпы біздің ақын жазушылардың ортасында ғана емес, мына мәдениет қайраткерлерінің ортасында да бұны жарияласақ деген әлде ойымыз бар. Жаңа Мұхтар Әуезов театрындағы үлкен залымызға соған мемлекет үлкен ықпал берсе екен деген үмітіміз бар, тілегіміз бар. Ғабит Мүсірепов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық балалар мен жасөспірімдер театрында Мұқағали музыға атты әдеби музыкалық кеш өтті. Қазақтың ақиық ақыны Мұқағали Мақатаевтың шығармашылығына сусап келген көрерменнің ықыласы ерекше болды. Қойылымның режиссері Фархат Молдағали. Ұлы адамдардың, ұлы қазақ ақындарының өлеңдерін біздің жастар көрсін, білсін. Арғарай ұрпақтан ұрпақ жалғастырып, тіліміз бұзылмай, осындай әдемі сұлу күйінде қазіргі жастарымызға жетсін деген мақсат деп ойлаймын. Өйткені біз енді қаншама бізде халықта Мұқағали атамыздың өлеңдерінің бұл қазіргі тілмен айтқанда фанаттары дейді ғой. Ең сондай жанкүйері көп ақын деп білемін, мықты сондай суреттеуі, ол кісінің әндеріне, өлеңдеріне құралған әндер қаншама әлі күнге дейін жазылып кеткен өлеңдеріне қазіргі таңда жас композиторлар ән шығарып жатыр. Солардың барлығын біз болашақта әлде де қосамыз ба деген ойымыз бар негізі. Бір өте жастармен керемет тандемда бір бірімізді түсініп, ешқандай бір екі айлап дайындық болған жоқ, бір үш күнде басымыз қосылған жұмыс. Өткені бәрі жеңіл болды, өлеңдері де Мұқағали атаның өте жеңіл, әндері де бүкіл жастарымыз сүйіп жақсы бір жұмыс болды. Қойылым ақынның «Бүгін менің туған күнім» өлеңімен басталды. «Жарығым ай, сен әлі тірімедің, ғашықпын, жыл өтті, еш нәрсенің керегі жоқ, мен таулықпын» сияқты өлеңдермен жалғасты. «Ұнатамын мен сені, сәби болғым келеді, сен көріктісің» әндері шырқалды. Қойылымда ақынның басынан кешкен оқиғасы қамтылды. Дайындық барысында мен Мұқағали муза әдеби поэтикалық кешінде Мұқағали атамыздың әндерін пианино аспабымен сүймелдеп, жаңада айтады ғой, поэзия оқыса, жалпы монолог оқыса, музыка деген өзі бір әсерін береді да оқып жатқан адамға. Сол үшін фон дейді ғой, фон ұстап артта ән айтып, жеке Мұқағали атамыздың сөзіне жазылған әндер, керемет әндерді орындап сол рөлімді ойнап шықтым.
Ақынның құрметіне арналған кеш мен деп ойла әнімен аяқталды. Көрерменнің көңілінен шыққан бұл қойылымның ұрпаққа берер тағылымы мол.